Қазақстанды сапарла. Бұл рухани жаңғыру жобасы аясында жасалған ішкі туризм туралы танымдық телехабар. Әрбір бағдарлама кезінде түсіру тобы республиканың туристік картасында көрсетілген кең танымал маршруттар бойынша сапарға шығады. Алматыдан таяқтастам жерде орналасқан дәл мына туристік нысан көп жылдар бойы Қазақстанның визиттік карточкасы саналып келді. Кеңес одағының спортшыларын былай қойғанда, бұл жерге күллі әлемнің түкір-түкірінен мыңдаған спортшылар келіп, айта кетейін, 123 әлемдік рекорд орнатқан дәл осындай керемет нәтижеге олар біздің ұлы медеу мұз айдынында қол жеткізді. Армысыз құрметті көрермен, менің есімім және Қазақстанды сапарла бағдарламасы. Біз бастаймыз. Медеу. Қысқа спорт түрлеріне арналған әлемдегі ең биік мұз айдыны. Жасанды мұз айдыны қабатының алаңы 10,5 мың шаршы метрді құрайды. Ол аумаққа бір футбол алаңы тұтастай сиіп кетеді. Өткен жылы Алматыда тегін сырғанақ тебетін 10 мұз айдыны ашылды. Алайда биік тауда орналасқан, әрі мұзының сапасы өте жоғары болғандықтан, медеуге бір келген адам міндетті түрде қайтып оралады. Бұл жердің атмосферасы да ерекше. Тау бөктерінде саф алтындай таза ауа жұтып, аяғына коньки киіп, сырғанақ теуіп қайтқан ел бір аптаға жетерлік жаңа күш, жаңа қуат алып қайтады. Бүгінгі күні медеуде сырғанақ тебу үшін қолайлы жағдайдың барлығы жасалған. Әлемдік деңгейдегі жоғарғы санатты спорт кешені болып табылады. Үшін қаншама күш жұмсалғанын екінің бірі біле бермейді. Кезінде медеу мұз айдынындағы құрылыс күрделі комсомолдық құрылыс деп жарияланды. Оның жұмыстарына барлығы 1300-ден астам адам атсалысып, тіптен қазақстандық альпинистер де көмектескен болатын. Олар құрылысты сел және қар көшкінінен қорғап қалу үшін Мақнатка тауының бөктерін металдан жасалған тормен қаптаған болатын. Медеу конструкциясына қажетті бетон қатып қалмас үшін оны айдынға жақын, сәл төменірек жердегі алаңда дайындап, үздіксіз құйып тұрған. Бастапқыда мұз алаңының жіктері болады деп жобаланған еді. Алайда әлемдік деңгейдегі спорт алаңдарында оған жол берілмейтіндіктен құрылысшылар жаңа технологияны игеріп, мұз алаңын су өткізбейтін, өз бетінше кернеленетін цементтен жасалған бетон тақтамен тұтастай етіп, жабу туралы шешім қабылдайды. Спорт кешенін салу барысында плиталар демалсын деген мақсатпен бетонды бір тұтас етпей, оларды бөліп-бөліп құйған. Себебі бетонның ерекше қасиеті бар. Мәселен, ол жазда ұзарып, қыстың кезінде қысқарады. Осындай жаңалық, яғни ноу-хау арқасында медеу мұз айдыны бүгінгі күнге дейін ауырайын күрт өзгергеніне қарамастан өте төзімді болып келеді. Өңірдің сейсмологиялық жағдайы ескеріле отырып, стадионда көрермендер мінбері де монолиттік бетоннан жасалған.
Алғашқы архитекторлар медеуді жабық мұз айдыны қылып салмақ болған. Оның алаңын бантан жасалған жабынды жабуы тиіс еді. Бірақ бұл ойларын мәжбүрлі түрде өзгертуге тиіс болды. Оның себептері де жоқ емес. Мұз айдыны тек қана спорттық кешен емес. Сонымен қатар, күні бойы үйлерінен шықпайтын қарапайым қала тұрғындарының демалыс орны ретінде жобаланған. Олар осында келіп, таза ауа жұтып, демалумен қатар тіпті коньки тебе жүріп күнге де қыздырына алады. Осыны ескере отырып, стадионды ашық етіп жасау туралы шешім қабылданған. Мына жерден биік тауда орналасқан Медеу мұз айдынына керемет таңға жайып көрініс ашылады. Ал менің тұрған жерім жай ғана тау емес, ал күрделі гидротехникалық құрылғы. Басқаша айтқанда, бұл Алматы қаласын селден қорғайтын үлкен бөгет. 1966 жылы Алматы қаласын су тасқынынан қорғау мақсатында бір бағыттағы бірегей екі жарылыс жасау арқылы кіші Алматы шатқалы жабылған болатын. 150 метр биіктікке аса күрделі гидротехника құрылыс салынды. Бөгеттің оңтүстік жағында селді ұстап қалатын алып қойма пайда болып, ал өзен суы туннель арқылы ағызылды. Осы бөгет 1973 жылы Алматы қаласын көлемі 5.300.000 шаршы метр құрайтын аса қуатты сел тасқынынан аман сақтап қалды. Бөгетке Алматы тұрғындарына өте жақсы таныс мынадай баспалдақ жолмен көтеріліміз. Оның айта кету керек 842 сатысы бар. Осы жерде атап өту керек жыл сайын баспалдақпен көтерілу жарыстары өткізіледі. Бұл өте ауыр шаруа. Ал мен дәл қазір бар жоғы 100 сатыны өттім, өте қатты шаршап қалдым. Баспалдақпен көтерілу күрделі болғанымен, мұз айдынында коньки тепкенмен пара-пар позитивті көңіл күй сыйлап, адамның жүйке жүйесін демалдыруға көмектеседі. Оның себебі, аздаған аяздың өзінде ауадағы кері таңбалы иондар жиынтығы арта түсетіндіктен, адамның жүйке жүйесіне қосымша қуат беріп, демалдырып, тыңайуына жол ашады. Мына биіктен біздің мұз айдынына қарасақ, көзге еріксіз түрде хауызға құсас нысан түседі. Бірақ ол хауыз емес, ол жерде таудың суы тазатылып, артық қоқыстар сол жерде жиналып қалатын құрылғы. Мұз айдынын құюға арналған су орталық тазарту станциясынан алынады. Оған дейін су салқындату станциясы арқылы бірнеше сатылы тазартудан өткізіліп, содан кейін 90 градусқа дейін қыздырылады. Себебі ыстық су суық сумен салыстырғанда тезірек қатады. Кешеннің ең күрделі құрылысы дәл мына қалыңдығы 2,5 метрлік бетон, құрыш және де жылытқыш материалдардан тұратын аумақ. Ал оның бетін қалыңдығы 3 сантиметрден аспайтын мұзбен жабады. Тәжірибелі спортшылар Медеудің әлемдегі ең жылдам мұз айдыны екенін бір ауыздан мойындайды. Ал оның құпиясы мұз дайындау үшін қолданылатын тап-таза тау суына байланысты. Сначала наливаем пол сантиметр. Ең алдымен жарты сантиметр су құямыз да, күн сәулесі шағылысып, мұз еріп кетпеу үшін ақ түспен бояймыз. Содан кейін қажетті белгілер салынып, жарнамалар бейнеленгеннен кейін мұз қатыру процесі басталады. Жарыс өткізуге 3-4 сантиметрлік мұз қабаты жеткілікті. Ал жаппай сырғанау үшін мұздың қалыңдығы 5-8 сантиметрге дейін жеткізіледі. Лед надо делать толще 5-8 сантиметров. Төрт дүркін олимпиада чемпионы
Евгений Гришин мұздың сапасын былай деп бағалайды. Мен әлемнің атақты Сквовелли, Куртина Дампецо, Давос, Осло сияқты мұз айдындарында бағымды сынап көрдім. Әрине, барлығы да жаман емес, бірақ олардың ешқайсысы медеуге жетпейді. Әлемнің ең үздік мұз айдыны осы жерде. Әлемдік деңгейдегі биік көрсеткіштерге спортшыларымыз медеу арқылы қол жеткізген. Мұз айдынын күніне екі рет арнайы техникамен тазалап тұрады. Мәселен, таңертең спортшылардың дайындық жұмыстарының алдында және де кешке қарай түнгі сырғанақтың алдында екі мәрте тазаланады. Осындай күтімнің арқасында медеу мұз айдыны сырғанау үшін ерекше ыңғайлы орындардың бірі болып табылады. Мұз айдынының жүрегі. 4. Үлкен компрессор құрылғысы орнатылған машина станциясы. Олар айдын бетіндегі суық температураны бір қалыпты деңгейде ұстап тұратындықтан мұздың сапасы да жоғары болады. Станцияның жалпы қуаты 4000 ватт. Жаппай сырғанау барысында мұздың беті тырналып, тегістігін жоғалтқан кезде жоғарғы қабатын ағаш сүргілеген сияқты пышағының ені 2,8 метрлік комбайнмен сырып тастаймыз. Мұздың беті тегістелгеннен кейін саңлау тесіктерін бітеу үшін қайтадан ыстық су құямыз. Все щели, неровности, все сгладилось до блеска. Мұз аренасының мінберлеріне бір мезетте 3000-ға дейін адам сияды. Ал келушілердің рекордтық көрсеткіші 2016 жылы 3 қаңтарда тіркелді. Сол күні медеу мұз айдынында 13500 адам сырғанақ тепкен. Өткен жылы мұз айдынының тарихында рекордтық көрсеткішке қол жеткізіліп, бір маусымда медеуге 355 мың адам келді. Биылғы жылы бұл көрсеткіштен асып түсеміз деген ниеттеміз. Себебі өткен қараша айының өзінде мың адам келіп үлгерді. Егер ауа райы қолайлы болып тұрса, биылғы маусымда 500 мыңнан астам адам келеді деген жоспарымыз бар. Айтпақшы, медеудегі ауа райының қандай болатынын жаңалықтардан ғана емес, сондай-ақ мұз айдынына жақын жерде орнатылған веб-камералардан да біле аламыз. Интернеттің көмегімен спорт кешенін жер шарының кез келген жерінен күндіз түні бақылап отыруға болады. Бүгінгі күні коньки сатып алу қиын емес, ал оны жалға алу одан да жеңіл. Бүгінгі таңда медеу мұз айдынында өте ыңғайлы және аяққа қолайлы сан мыңдаған конькилер бар. Ең бастысы кез келген өлшемің бар. Ассалам алейкум. Маған коньки берсеңіз 40-ші. Рахмет. Рахмет. Конькиді кигеннен кейін міндетті түрде аяғыңызға тұрып, қолайлы болуын анықтап алыңыз. Егер шақ келмейтін болса, шешіп тастап, басқасын өлшеп көру керек. Себебі сырғанау кезінде қолайсыздық арта түседі. Коньки тебу барысында адамның арқа, іш және аяқ бұлшықеттерінің барлығы дерлік бірдей шынығады. Бұл артық салмақтан арылғысы келетіндер немесе жай ғана мен сияқты сымбатты көрінгісі келетіндер үшін таптырмас спорттың түрі. Бір сағат сырғанақ тепкенде 300-400 килокалория жоғалтасыздар. Ал қозғалыс кезінде организм тіндерінің барлығы оттегімен байытылып, май құрамын тезірек ыдыратуға ықпал етеді де, зат алмасу процесі белсенді түрде жүреді. Оған қоса, бұлшық еттерге түсетін салмақ артатындықтан, жүйелі түрде сырғанақ тепкен адамның сымбаттылығы да арта түседі. Мына бақытты адамдардың түрлеріне қараңызшы. Мұз айдыны ол көңіл көтеріп, уақытты пайдамен өткізіп, және де өзіңнің екінші махаббатыңмен кездесетін орын. Қа
коньки тебу кезінде техникалық қауіпсіздікке баса назар аударып, құлап қалмауға тырысу қажет. Сонымен қатар, бір жағынан ыстықтамайтын, екінші жағынан тоңып қалмайтындай дұрыс киіну керек. Егер осы уақытқа дейін сырғанақ тебуге бармаған болсаңыз, немесе қозғалыссыз өмір салтын ұстанып келсеңіз, мұз айдынына асығыңыз. Медеу қазақстандық спортшылар үшін ең маңызды жаттығу алаңы. Бұл жерде күнделікті хоккейстер, мәнерлеп сырғанаушылар және коньки тебушілер өздерінің жаттығуларын өткізеді. Олардың көпшілігі олимпиада ойындарында Қазақстанның атынан өнер көрсететіндер. жылы қысқа Азия ойындары кезінде бұл жерде допты хоккейден жарыс өткізілді. Ал 6 жылдан кейін кешен 28-ші дүниежүзілік қысқа универсиаданы қабылдап, коньки тебуден жарыстар өтті. Сондықтан тамада елдері спортшыларының медеуге келіп жаттығатынына таң қалуға болмайды. Конькишілердің биік тауда жаттығуы өте маңызды. Ал Ресей үшін кеңес дәуірінен бастап, осы уақытқа дейін медеу ең жақын мұз айдыны болып табылады. Бұдан басқалардың барлығы тек қана Ылдида орналасқан. Сондықтан алдағы жарыстарға дайындалу мақсатында осында келдік. Таң атқаннан бері Алматы қаласының командасымен бірге жаттығудамыз. Байқауымша, бұл балалар мен жас өспірімдер олимпиадалық резерв мектебінің спортшылары. Күнде таңертең жаттығамыз. Кейде уақыт болса кешке де бірге сырғанақ тебеміз. Бізге бұл жерде барлығы ұнайды. Тамағы тамаша, қонақ үйлері керемет. Жаттығу үшін барлық жағдай жасалған. Ал тауды, ғажайып табиғатты өз көздерімен көрген балалардың қуанышында шек жоқ. От город, природы, от всего. Мұз айдынының үлкен концерттік алаңға айналғанына да бірнеше жыл болды. Мысалы, ұзақ уақыт бойы халықаралық Азия дауысы музыкалық конкурсы осы жерде өткізіліп келді. Оған отандық орындаушылармен қатар әлемнің де эстрада жұлдыздары көптеп қатысты. Аталған шараны қала әкімдігінің қолдауымен жыл сайын өткізілетін Star of Asia халықаралық фестивалі одан әрі жалғастыруда. Биылғы жылы бізде спидвейден, яғни мұз үстіндегі мотоцикл жарысы өткізіледі. Бұл халықаралық жарыс болып табылады. Алғаш рет 1992 жылы өткізгенбіз. 3 жыл бұрын халықаралық жарысты Қазақстанға қайтарып алып, өткен жылы Астанада өткіздік. Ал биыл медеуге қайта оралатын болады. Аталған биік таудағы спорт кешені Алматы қаласының ең маңызды көрнекі орындарының бірі болып табылады. Сондықтан қала тұрғындары мен қонақтары үлкен шаһардың экскурсиялық маршрутын жасау барысында оған міндетті түрде медеуді қосуы тиіс. Медеу Алматы қаласында міндетті түрде баруға тұрарлық 10 туристік нысанның бірі болып саналады. Және бүгінгі шығарылымнан өздеріңіз байқағандай, олай саналуға толықтай құқылы. Медеудегі таудың таптаза ауасымен тыныс алып, Іле Алатауының керемет көріністерінен ләззат ала отырып, әлемге ең аты әйгілі мұз айдынында сырғанақ тебуге мүмкіндіктеріңіз бар. Медеу сіздерді күтеді. Сіздермен бірге болған Шынболат Пазыл және Қазақстанды сапарла бағдарламасы келесі жүздескенше.